Сәлем, құрметті асыл достарым. Қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге Лаура Тілегенова. Бүгін жүректі ашу медитациясын жасайтын боламыз. Ол дегеніміз махаббатқа ашар жол. Жүрегімізді жаман қоқыстан, яғни негативтен тазалап, энергияның берілуі. Және алдағы уақытта өзіңіздің эмоцияңыз бен сезіміңізді бақылап отыруға көмектеседі. Сонымен қатар жүректі ашу медитациясы тынышталуға, демалуға, позитивті энергияға толтыруына көмектеседі. Жүректі негативтен, жаман естеліктерден, түрлі қоқыстардан тазалайды. Өзіңізбен байланыс жасауға көмектеседі. Ал енді сіз дайын болсаңыз, біз бастаймыз. Медитацияға кірмес бұрын мен сізден ыңғайлы жатуыңызды сұраймын. Егер жатқыңыз келмесе, тік отыруыңызды сұрар едім. Қазір ештеңе ойламаңыз. Жай ғана жатыңыз. Денеңізді еркін, бос сезініңіз. Жарайсыз. Жаңадан дүниеге келген, ештеңе білмейтін, ештеңеден хабары жоқ нәрестедей болыңыз. Ештеңе ойламаңыз. Ештеңе ойламаңыз. Қозғалмаңыз. Өзіңізді еркін, жақсы сезініңіз. Және денеңізді өте бос ұстаңыз. Жарайсыз. Менің даусымды тыңдаңыз. Менің даусым арқылы көз алдыңызға бәрін елестетіңіз. Қолыңызды сезініңіз. Қолыңыздың температурасын сезініңіз. Қолыңыздың салмағын сезініңіз. Қолыңыз арқылы ішкі денеңізге өтіңіз. Ішкі денеңіздің құрылыстарын сезініңіз. Бәріне өтіп, аяқтарыңызға, барлық дене мүшеңізге өтіңіз. Өтіп болғаннан кейін басыңызға барыңыз, мойныңыз арқылы төменнен жоғары қарай барыңыз. Барыңыз басыңызға, басыңыздағы көзіңіз, мұрныңыз, аузыңыз, тісіңіз, жағыңыз, құлақтарыңыз, шашыңыз, миыңыз, бәріне алғыс айтып шығыңыз. Бәріне алғыс айтыңыз. Жарайсыз, керемет, өте тамаша. Бәрін ішкі дүние, сыртқы дүние, бәрін көз алдыңызға елестетіп көріп шығыңыз. Ішкі дүниеден қайтып өтіңіз, аяқтан жоғары қарай өтіңіз, ішкі дүниеңіз арқылы жоғарыға көтеріліңіз. Көтеріліңіз, көтеріліңіз, жарайсыз. Жарайсыз, дағы көтеріліңіз, басыңызға келіңіз. Енді сыртыңыздан өзіңізді қарап шығыңыз. Сыртыңызға қараңыз өзіңіздің. Жарайсыз, өте керемет. Дәл қазір тыныс алуыңызды бақылаңыз. Терең тыныс алыңыз. Мұрныңызбен терең дем алыңыз, демді мұрынмен жіберіңіз. Тағы да айтам, ештеңе ойламаңыз. Тек қана мұрынмен дем алыңыз, мұрынмен жіберіңіз. Мұрныңызды сезініңіз, мұрныңызды бақылаңыз, деміңізді бақылаңыз. Жасаңыз тағы да. Жарайсыз, тағы да бір рет. Өте керемет, өте керемет, жарайсыз. Дәл қазір елестетіңіз. Сіздің тыныс алуыңыз жай ғана тыныс алу емес. Сіздің тыныс алуыңыз бір мейірімділіктің, досшылдықтың, махаббаттың, бақыттың белгісі ретінде сезініңіз. Сол арқылы тыныс алыңыз. Сіз тыныс алған кезде сол махаббатпен, досшылдықпен тыныс алып бәрін жіберіңіз. Жарайсыз, өте керемет. Енді дәл қазір жарқырап тұрған жарықты елестетіңізші. Жарық жарқырап тұр. Ол жарықта махаббат, мейірімділік, досшылдық, қайырымдылық, махаббат, бақыт, әдемілік, инабаттылық, имандылық, бәрі сол жарықта тұр. Ал қазір сіз өзіңіздің дене бітіміңізге, ішіңізге кіріңіз. Негатив, қоқыс, жаман ойлау, барлық ойларды қуып шығыңыз. Себебі сіз өзіңіздің денеңіздің қожайынысыз. Қуып шығыңыз бәрін. Бәрін қуып шығыңыз. Мен қожайынмын, кет деңіз. Мен қожайынмын, кет деңіз. Мен қожайынмын, кет деңіз. Менде негатив мүлдем болмайды деңіз. Бәрін қуып шығыңыз. Қуып шықтыңыз ба? Түгелдей, ештеңе ойламайтындай қуып шығыңыз. Ал енді манағы көзіңізге елестеткен жарықты барлық денеңізге сіңіріңіз. Сізге келсін оның бәрі. Жақсылық, мейірімділік, махаббат, досшылық осы жарық арқылы өтсін. Денеңізге толтырыңыз, бос орын қалмасын. Толтырыңыз. Денеңізге толсын. Осы денеңіз сіздің позитивке, мейірімділікке, бақытқа, махаббатқа, имандылыққа, ибалыққа, шынайылыққа, досшылдыққа толсын. Жарайсыз, өте керемет. Егер толтырып жатсаңыз, толтырыңыз. Керемет, өте керемет. Ал егер де бәрін толтырып болсаңыз, сол жарықты басыңызға жіберіңіз, миыңызға жіберіңіз, санаңызға жіберіңіз. Жарайсыз. Керемет. Енді дәл қазір өзіңіздің жүрегіңізге назар аударыңызшы. Жүрегіңізге қараңызшы. Дүрсілін естіп тұрсыз. Жүрек соғып жатыр, бірақ жүрегіңіз мұңға, ренішке жылап тұр. Қиындық көріп тұр. Бір эмоциямен қиналып тұр. Бақылаңызшы жүрегіңізді. Егер де жүрегіңіз дәл осындай сезімде болса, сырттан бақылап тұрыңыз. Сіз жүрегіңіз жылай алатын, сезіне алатын сенімді болыңыз. Сіз бақылаңыз, көріңіз және солай қабылдаңыз. Жарайсыз. Жүрегіңіз жылауын қойса, сіз оны шығарып салыңыз. Жүрегіңізден бәрін, қиындық, мұң, реніш бәрін болса шығарып салыңыз. Ол өздігінен кетсін. Сіз оны күшпен шығармаңыз. Өз еркімен кетсін. Денеңізден кетсін. Денеңізден кетсін, кетіп бара жатсын. Кейін санаңыздан кетсін. Бәрінен осылай жайлап-жайлап өзімен өзі кетсін. Жылы түрде, мейірімді түрде оны жіберіңіз. Жарайсыз, бірақ күшпен оларды кетірудің қажеті жоқ. Олар өздерінен өздері кету керек. Жарайсыз, оны шығарып салыңыз. Ол кетсін, ол кетті. Ол басқа адамға кетіп қалды. Басқа жануар, басқа жәндіктерге кетіп қалды. Дәл қазір жүрегіңізге тыныштық беріңіз. Енді жүрегіңізге махаббат, достық, мейірімділікпен толтырыңыз. Толтырыңыз. Қуанышқа толтырыңыз, бақытқа толтырыңыз. Досшылдыққа толтырыңыз. Жүрегіңіз толғаннан кейін жан жағыңызға толтырыңыз, шашыңыз бақытты. Жарайсыз. Дәл қазір сіз Тыныс алу арқылы мұрынмен өзіңізге бақыт тілеңіз. Ал тынысты жіберген кезде көз алдыңызға бірінші елестетіңізші, өзіңіз жақсы көретін, өзіңіз күнде сол адаммен байланыс жасайтын отбасыңызбен, туғандарыңызбен, достарыңызбен, ата-анаңызбен, ең бірінші бауырыңызбен, көрші-көлеммен, сол жақын араласатын адамдарыңызды көз алдыңызға елестетіңіз. Дәл қазір. Бәрін түгел елестетіңіз. Сіз өте қатты жақсы араласатындармен. Жарайсыз. Елестеттіңіз, е? Сол адамдарға мұрынмен терең демалған кезіңізде өзіңізге бақыт тілеңіз. Ал мұрынмен деп жіберген кезіңізде сіз сол адамдарға бақыт жіберіңіз. Сол адамдарға мейірімділік жіберіңіз. Сол адамдарға махаббат жіберіңіз. Ал тынысты алған кезіңізде өзіңізге сол махаббат, достықты жіберіңіз. Ал мен 3-ке дейін санағанда сіз орындаңыз. Тыныс алыңыз. Өзіңізге бақыт, махаббат, денсаулық бәрін тілеңіз. Демді жіберген кезіңізде сіз жақсы көретін адамдардың бәріне жіберіңіз. Жарайсыз. Өте керемет. Ал енді сіз сирек араласатын отбасыңызбен, туғандарыңызбен, достарыңызбен сол адамдарға жасаңыз. Сіз өте сирек араласатын. Тынысты алыңыз мұрынмен. Өзіңізге бақыт, махаббат бәрін, денсаулық тілеңіз. Демді жіберіңіз мұрынмен. Сол кезде сирек араласатын адамдарға бақыт, махаббат, шаттық бәрін жіберіңіз. Жіберіңіз. Ешкім ештеңені аямаңыз. Жарайсыз. Керемет. Ал енді сіз мүлдем араласпайтын, мүлдем сізге ұнамайтын адамдарды есіңізге түсіріңіз. Мұрынмен тыныс алыңыз, өзіңізге барлық жақсылық тілеңіз. Мұрынмен демді жіберген кезіңізде сіз араласпайтын, сізге ұнамайтын адамдарға бақыт, махаббат, шаттық, татулық, денсаулық бәрін жіберіңіз. Жіберіңіз. Ештеңені аямаңыз. Жарайсыз. Дәл қазір тыныс алып, тынысты мұрнымен жіберіңіз. Жарайсыз. Енді дәл қазір бүкіл ғаламшарға мейірімділік жіберіңіз. Шуағыңыздан, қолыңыздан шашып бәріне мейірімділікті жіберіңіз. Әрбір адамға бақыт жіберіңіз. Жарайсыз. Бұл әдіс сізді сабырлыққа, адамдарды сол қалпында қабылдауға үйретеді. Сіз егер адамдарды сол қалпымен бағалай білсеңіз, түсіне білсеңіз, ойда мейірімділік, бақыт, досшылдық бәрі сізде болады. Өзімен өзі келетін болады. Адамды сол қалпымен қабылдай біліңіз. Сонда ғана жүрегіңіз жұмсарып, өзінің бұрынғы шынайылығын қалыптастыратын болады. Дәл қазір өзіңізден махаббат, жақсылықтың энергиясын өткізіңіз. Барлық энергияны өткізіңіз. Керемет, жарайсыз. Жүрегіңіздің ашылуына рұқсат беріңіз. Және бұл жүректің ашылуы бостандыққа, махаббатқа толтыратын болады. Және жүрегіңіздің ашылуы энергияға толтырады. Сіздің уақытыңыз жеткілікті. Жүрегіңізді ашыңыз, энергияға, бостандыққа, махаббатқа толтырыңыз. Толтырыңыз, сезініңіз. Энергия құйылып жатыр, төбеңізден тоқтамай жатыр. Бәрін жүрегіңіз ашық тұрған арқылы құйылып жатыр жүрегіңіз. Жүрегіңіз сіздің қуанып жатыр, жүрегіңіз рахаттанып жатыр, сізге алғысын білдіріп жатыр, сізге бақыт тілеп жатыр. Маған да бір үңілгеніңе рахмет деп жатыр. Сезініңіз осының бәрін. Жарайсыз. Сізге осы энергияның бәрі құйылғанда, сіз керемет көңіл күйдесіз және өзіңізге сенімді боласыз. Дәл қазір осы жерде өзіңізді кішкене-кішкене болуыңызға рұқсат беріңіз. Бәрін сезініңіз. Иә, бәрін сезініңіз. Рахаттаныңыз. Жүрегіңіз энергияға толды. Қуанып жатыр. Денеңіздің бәрінде энергияға толы, бақытқа толы. Үстіңізде негатив деген мүлдем жоқ. Сіз бақытты адамсыз, сіз махаббатқа толы адамсыз, сіз денсаулыққа толы, досшыл адамсыз, сіз мейірімді, инабатты, ибалы адамсыз. Себебі сіз көптеген энергия алдыңыз. Сіз нұр алдыңыз, сіз жарықты алдыңыз. Жарайсыз, өте керемет. Бәрін алып біттіңіз, жарайсыз. Мен сізді құттықтаймын. Енді дәл осы шаққа қайта оралыңыз. Өте терең дем алыңыз, демді жіберіңіз. Көзіңізді ашсаңыз болады, кішкене жұмып жатсаңыз болады. Медитация аяғына келді. Шын жүректен сізді мен құттықтаймын. Біз медитацияны жақсы өткіздік. Біздің медитация жоғары деңгейде болды. Себебі біз өзіміздің жүрегімізге назар аудардық. Біз денемізді энергиямен, махаббатқа толтырдық. Жарайсыз, сізбен қатты мен мақтанып тұрмын. Өте керемет, сіздің қолыңыздан бұның бәрі келді. Өзіңізді құттықтап қойыңыз. Дәл қазір өзіңізді шын жүректен құшақтаңыз. Мен шын жүректен сізге бақыт, денсаулық, шаттық, мейірімділік, барлық жақсылықты тілеймін. Күліңіз, күлімдеңіз. Себебі өмір керемет, өмір тамаша, бақытқа толы, сиқырға толы, естен кетпес естелікке толы. Өмір керемет, күліңіз, күлімдеңіз, сізде энергия тасып жатыр, сіз кілең жақсылықпен жатырсыз, сіздің бойыңызда кілең жақсылыққа толы, сіз сабырлысыз, сіз өте мықты адам болып қалыптастыңыз, жарайсыз. Бұл медитацияны бір рет қана тыңдамаңыз, кем дегенде күніне тыңдаңыз. Сонда ғана күнде сізде энергия болып жүретін болады. Рахмет сізге, досым, сізге сәттілік тіледім. Тек қана алға, тоқтамаңыз. Менің видеоларымның бәрін қараңыз. Себебі оның бәрі адам ойын өзгертеді, сізге септігін тигізеді. Сізге 100% сенімділікпен айтамын. Сіз дәл қазір негативті адам емес, позитивті адамға көштіңіз. Құттықтаймын тағы да. Достым, рахмет сізге көп-көп. Бәріне лайк басыңыз, комментарий басыңыз. Әрдайым менімен бірге болыңыз. Осы видеода егер де 1000 қаралым бірден болған жағдайда мен екінші медитацияны бастайтын боламын. Ал ол үшін сіздер осы медитацияны достарыңызбен бөлісіңіз. Лайк қойыңыз, пікір жазыңыз, менімен бірге болыңыз. Барлық видеоны қараңыз. Мен сіздермен біргемін. Жарайсыздар. Сіздермен медитацияны өткеніме мен қатты қуаныштымын. Сіздерге табыс тіледім. Сіздерді құшақтадым, сіздерге жүрек жібердім. Рахмет көп-көп сіздерге. Игі тілекпен, Лаура Тілегенова. Рахмет.